Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, алда көретіндеріңіз. Биыл Өзбекстанмен сауда айналымы 5 миллиард долларға жуықтады. Көрсеткішті арттыру үшін қандай құжаттарға қол қойылды? Президенттің Ташкентке сапарынан баяндаймыз. Ұлттық компания басшысы басқарма мүшелерінің жалақыларын себепсіз екі есе көтерген. Тексеріс басталды. Түркия мен Ресейдің қоғам қайраткерлері қазақ руханиятының жарық жұлдызы Ақселеу Сейдімбектің еңбектерін не үшін зерттеп жатыр? Астанада этнограф жазушының шығармаларына арналған халықаралық конференция өтті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевты ресми қарсы алу рәсімі Ташкенттегі халықаралық конгресс орталығында өтті. Құрмет қарауылының бастығы екі ел басшыларына рапорт бергенден кейін Қазақстан мен Өзбекстанның әнұрандар орындалды. Қасым-Жомарт Тоқаев және Шавкат Мирзиёев бір-біріне ресми делегациялардың құрамын таныстырды. Сөйтіп, бүгін Қазақстан мен Өзбекстан одақтас мемлекет атанды. Бұл бір. Екіншіден, ағайынды елдер арасында шекара толық шегенделді. Президенттер Ташкентте тиісті шарттарға қол қойды. Сосын мұны тарихи күн деді. Жалпы, қазақ пен өзбектің қатынасы енді қарқын алады. Екі жақта да бірлескен кәсіпорындар құрылады. Соның бірі Қарағандының Саран қаласында салынады. Зауытта да газ плитасы, ауа сорғыш құрылғы, шағын пеш, кір жуатын машина, теледидар секірді. Жылына 1 миллион тұрмыстық техника шығарылады. Кәсіпорын 2025 жылы іске қосылады. Екіншісі Шымкентте бой көтереді. Жаңа кәсіпорында инфузиялық ерітінді әзірленеді. Ал Қостанайда Шевроле көліктерін шығаратын зауыт салынады. Өзбекстанның Науаи облысында минералды тыңайтқыштар өндірісі, Ташкент облысында логистикалық орталық пен Ташкент қаласында тұрғын үй және коммерциялық нысандар бой көтереді. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев бірлескен жобалардың табысты жүзеге асуына тілектестік білдіріп, құрылысты салтанатты түрде бастап берді. Дать старт строительству совместных объектов. Я ал бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ташкент қаласында орналасқан Төле би кесенесіне барып зиярат еткен еді. Бұл жерде Қазақтың біртуар перзенті Төле би жерленген. Сәулет кешені 15-ші ғасырдың бірінші жартысында салынған, ол қала тұрғындары мен қонақтар арасында ең танымал орындардың бірі. Елге оралайық. Енді шет аймақтардағы ретсіз құрылыс, инфрақұрылымдық жүйелердегі шектен тыс жүктеме, үш ауысымды мектеп сияқты мәселелер реттеледі. Бүгін жоғары палата депутаттары агломерацияларды дамыту туралы заңмен ілеспе құжатты қабылдады. Ірі қалаларда халық санының көбеюі, жер аумағының өсуі салдарынан тұрғындар ыңғайлы көлік қатынасы, әлеуметтік, өнеркәсіптік нысандар тапшылығын көруде. Мәселен, соңғы жылдары ел астанасының аумағы 3 есе, Алматы екесе, ал Шымкент қаласының территориясы 3,5 есе кеңейген. Сондықтан бүгінгі қабылданған құжат аумақтардың тиісті деңгейде дамуына сеп болмақ. Яғни, қала мен оның маңындағы аймақтар арасы заңнамалық тұрғыда реттеледі. Заң жобасымен агломерацияларды басқарудың жаңа моделі үлгісі енгізілуде. Аймақтық деңгейде жергілікті агломерация кеңестері құрылады. Олар агломерация аумағын үйлестірілген түрде дамыту үшін нақты мәселелерді шешу бойынша қала мен іргелес облысының жергілікті атқарушы органдарының өзара іс-қимыл алаңы ретінде жұмыс жасайтын болады. Каспий итбалығының популяциясын қалпына келтіруде нәтиже байқалмай тұр. Осылай деп дабыл қаққан сенатор үкімет басшысының атына депутаттық сауал жолдады. Ол балық шаруашылығының дамуы азық-түлік қауіпсіздігіне тікелей әсер ететінін тілге тиек етті. Сондықтан балық өнімдерін субсидиялау жұмыстарымен белсенді түрде айналысу маңызды. Өйткені балық шаруашылығының өндірістік және ғылыми базасы әлсіз. Сонымен қатар браконьерлікпен күрес, балық ресурстарын қорғау саласындағы мемлекеттік бақылау мен қадағалау деңгейі төмен. Осыған орай депутат балық өсіру шаруашылықтарын қайта құру қажет екенін алға тартты. Және балық шаруашылығын дамытудың 2021-30 жылдарға арналған бағдарламаларына жекелеген түзетулер енгізуді ұсынды. Каспий итбалықтарының популяциясын сақтау мақсатында ерекше қорғалатын табиғи аумақ құрылуы келешекте мемлекетаралық келісімдер негізінде трансшекаралық қорық құруға негіз болады деп білеміз. Аква өсіру туралы заң жобасының қабылдануының жеделдетілуі, су және жер кодекстеріне және тағы басқа заңдарға түзетулер енгізу саланың дамуына жаңа серпін берері сөзсіз.
Қарағандыда жүк көлігі майыстырып кеткен магистральды құбыр қалпына келтірілді. Мамандар дәнекерлеу жұмысын аз уақыт ішінде аяқтады. Еске салсақ, таңғы 5:30 кезінде бортын көтеріп алған КамАЗ көлігі негізгі құбырды соғып кеткен болатын. Салдарынан қаланың орталық бөлігі төмендетілген температураға шұғыл ауыстырылған еді. Көлік иесі айыппұл төлегенді. Буквально в течение 15 минут. Магистральды құбырды қалпына келтіруге бар болғаны 15 минут уақыт кетті. Қазір құбырдың ақау шыққан аумағын суға толтырып жатырмыз. Шамамен 1-2 сағатта температура көтеріледі. Қазгеология ұлттық геологиялық барлау компаниясының басшылығына қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Мекеме басшысы директорлар кеңесінің тиісті шешімінсіз басқарма мүшелерінің жалақысын 2 есе көтерген. Яғни 2017-2019 жылдар аралығында айлықты және материалдық көмекті 169 миллион теңгеден астам сомаға артық төлеген. Қазір сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдалану фактісі бойынша тексеру жүргізіліп жатыр. Елдегі ең ірі металлургиялық комбинат ArcelorMittal Теміртауға салық заңдарын елемеген үшін 1,3 миллиард теңге айыппұл салынды. Комбинат өкілдері 2017 жылы корпоративтік табыс салығы бойынша нақты есептелген салықтан авансттық төлемдер сомасын қасақана төмендеткен. Осы істі мұқият зерттеген Қарағанды облысы мемлекеттік кіріс департаменті өкілдері әкімшілік хаттама толтырып, оны сотқа жолдаған. Кеше облыстық сотта аталған іске қатысты тыңдалым өтті. Еске салсақ, бұған дейінде экологиялық заңнамаларды бұзған үшін ArcelorMittal Теміртауға 6 миллиард теңгеге жуық айыппұл салынған еді. Установлено занижение суммы авансовых платежей. Авансттық төлемдер сомасын төмендетуді Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғам ірі салық төлеушілерге қатысты жүргізіп жатқан салықтық тексеру кезінде анықтады. Осы жылдың 21 желтоқсанында ArcelorMittal-дың апелляциялық шағымына байланысты облыстық сотта тыңдалым өткен. Істі қараған судья мемлекеттік кірістер департаменті өкілдерінің дәлелдерін дәйекті екенін ескеріп, айыппұл салды. Осы Теміртаудағысы бар, басқасы бар бас прокуратура бүгін жыл бой атқарған жұмысының есебін шығарды. Сонымен биыл қоғамдық мүдделерді қорғау шеңберінде 14 мыңнан астам заң бұзушылық жойылыпты. Салалар бойынша айтсақ, экономика, мемлекеттік сатып алу, еңбек, балаларды қорғау, денсаулық сақтау, экология және тағы да басқа салалар. Барлық іс бойынша 23 мың тұлға жауапкершілікке тартылған екен, оның 60% мемлекеттік қызметшілер. Сондай-ақ заңсыз тексерумен түрлі шектеулерге ұшыраған 2800 кәсіпкердің құқығы қорғалған. Қайтару және олигополиямен күрес жалғасуда. Арнайы комиссиямен мемлекетке 633 миллиард теңге қайтарылды. Соның ішінде 400 миллион доллар қылмыстық қудалау шеңберінде шеттелден оралды. Олигополиямен шегінен 400 мың гектар жер қайтарып алдық. Оның бағасы 6,5 миллиардтан астам теңге тұрады. Ақтөбеде газдан тарыққан бау-бақша ұжымдарына қатысты мәселе шешімін тапты. Әкімдік өкілдерінің араласуымен көгілдір отын жүргізуде кемшілік жіберген компаниялар өздерінің қаражаты есебінен қайта түзету жұмыстарын атқарып жатыр. Нәтижесінде 7 мыңнан астам тұрғыны бар аумақтардағы газ желісінің проблемасы толық жойылады. Мамандар мұндай олқылық болмас үшін енді бақылау ісін назарда ұстайтындарын айтады. Газдың мардымсыз берілуі қаланың сүт зауыты ауданына қарасты ондаған бау-бақша ұжымында тұратындардың шағымын туғызған еді. Әсіресе МЧ-2 деп аталатын аумақтағы үйлер қыс түскелі жылуға 1,5 ай қалды. Тұрғындардың шағымына орай құрылған комиссия мүшелері мән-жайды анықтау барысында бірқатар өрескел кемшіліктің барын білген. Ең бастысы талапқа сай келмейтін кішкентай тұрғындарға ондаған баспана қосылған көрінеді. Нәтижесінде көгілдір отынның қысымы мүлде төмендеп кеткен. Жеке кәсіпкерлер, бұрынғыда линиялар сатып алғандар, олардың жаңағы трубалары сәйкес келмейді. Сонымен қатар жаңағы қазіргі аймақ олар техусловия беретін дұрыстап қадағалап қарамаған. Ондай фактілер анықталды. Біз өз тарапымыздан бұл жұмыстарды бәрін жасап кеттік. Тез арада бұл мәселені шешіп тастаймыз деп ойлаймыз.
Қазір газ желісін жүргізген компаниялар жіберген кемшіліктерін қайта түзетіп жатыр. Әрі қажетті материалдар мен бұйымдарды өздері жеткізуде. Міндеттерін толық орындап, олқылық түзелмейінше жұмыс барысы бақылауда болмақ. Олар өздерінің қаражат есебінен толығымен жүргізіп, аяқтайтын болады. Біз орташа қысымды газ құбырын жүргізіп, артынша осы газды реттегіш шкафтарын қондырып, бұл мәселені жақын араның ішінде 5 күннің ішінде толығымен шешетін боламыз. Басқа садовый коллективтерде бұндай мәселе жоқ. Бүгінде қала бойынша 300-ге жоқ бау-бақша ұжымы бар. Барлығында дерлік қыс түскелі көгілдір отынға қатысты мәселе толық шешілген. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар. Қаңтар оқиғасы, өңірлердегі геосаяси ахуал, ресейлік компанияларға салынған санкциялар Қазақстанның инвестициялық климатына кері әсерін тигізбей қоймады. Десекте Орталық Азиядағы шетелдік инвестициялардың 70% бұрынғыша елімізге тиесілі. Соңғы 6 ай қорытындысы бойынша өсім 28%-ті құрап, 14,5 миллиард долларға жетіпті. Алдағы 7 жыл ішінде кемінде 150 миллиард доллар тарту көзделіп отыр. Сыртқы істер министрлігі Ресей мен Беларусь елдерінде кәсібін тоқтатқан 300 шетелдік компанияны Қазақстанға тартуды көздеп отыр. Өңірлерде Аманат партиясы филиалдарының жаңа төрағалары сайланып жатыр. Бүгін партияның Қарағанды облыстық филиалының кезектен тыс 39-шы конференциясы өтті. Жиын барысында Бекзат Алтынбеков ашық дауыс беру арқылы партия филиалының төрағасы болып сайланды. Ол бұған дейін филиалдың атқарушы хатшысы қызметін атқарған еді. Ақмола облысында Айна Мысыралымова, Павлодар облысында Илья Теренченко, Абай облысында Қуаныш Сүлейменов, солтүстік Қазақстанда Әсем Рахметова, шығыс Қазақстанда Сайрангүл Жұмаділова облыстық филиалдың төрағасы болды. Партияның атқарушы хатшысы Асхат Оралов аманаттықтардың алдында дипломатиялық қағидаттарға негізделген әділетті Қазақстанды құру міндеттері тұрғанын атап өтті. Ешқандай көз бояушылыққа, жасандыққа жол бермеуіміз керек. Аманат партиясы миссиясы да осында қазір. Нақты істердің, нақты адалдықтың, қадамдардың кезеңі уақыты келді деп есептейміз. Қазақ руханиятының қайраткері Ақселеу Сейдімбектің туғанына биыл 80 жыл. Ол ұлттың жоғын жоқтады, құндылығын түгендеді. Күйші жүре, көшпенділер тарихы, қазақ әлемі және тағы басқа еңбектер осыған дәлел. Асқартау алыстаған сайын зорая түседі. Қаламгерді жоқтаған, оның өнегелі өмірін айтқан адамдар күн өткен сайын көбейіп келеді. Бүгін Ақселеу Сейдімбектің шығармашылығына арналған халықаралық конференция өтті. Әдебиеттанудағы жаңа бағыттар, Ақселеу Сейдімбек қалдырған мол мұраны насихаттау жиынның басты мақсаты. Белгілі этнограф жазушының еңбектерін талқылауға Түркия, Ресей, Өзбекстаннан қоғам қайраткерлері елге арнай келген, сондай-ақ жазушы өмірі мен шығармашылығына арналған фильм көрсетілді. Ақселеу ағамыз жайында көп айтуға болады. Ақселеу ағамыздың сіңірген еңбегі, мысалы үшін енді оқысының ғылымда жасаған дүниесінен бөлек, мысалы күй өнеріне байланысты, қазақтың ауызша тарихына байланысты оқысы жазған көп көп еңбектері бар. Әзірге осы, жаңалықтарымызды сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. Хабар үзілмесін.